Хей, сәлем достар, сіздермен бірге мен Геймер Майнкрафт қызы. Бүгін біздер паркур өтетін боламыз. Қасымда бір өзім ғана емес, қасымда Ракош Майнкрафт 4 бар, достар. Сіздер оны танымайсыздар, короче, әлі ютубер болмаған, жаңадан қосылып жатқан адам. Мына жақ қап-қара түнек, достар. Көзіңді жұмшы, қап-қара түнек болып отыр мына іші. Левел 1-ді өтетін боламыз қазір, достар. Левел нешеге шейін барады? 5-ке шейін, достар. Бұл паркур левел 5-ке шейін барады. Мына жақта кафе анау мынау дейді. Секрет левел. Бұны қазір анау кім келсін, сонымен бірге өтеміз, достар. Кім еді? Ракош Майнкрафт, иә, сол. Қашан келеді анау? Келетін түрі бар ма өзі? Уф, келетін түрі бар ма? Креатив қосыла ма мынаны бассақ сонда? Май, креатив басталмайды мынаны бассақ. Креаторс деп тұр ғой, креаторс. Мынау бізге көмектесетін светлый блоктар, достар. Сөзіне көптің жиі алданып, әйтеуір жүргенмен де бір ғарып, ғарып, иә, қиялдаймын, небір нәрсені армандаймын, бірақ әрекет қылмаймын, не қылған бір сормаңдаймын, иә, кейде мені көргенде жын ұрады дей ме, айналған жағындағы сөйле. Бір бәле де бір бәле, достар, бір бәле. Сука, ана кімді патша қылып көрейік. Патша қылуға болмай ма? Настройка. Е, ма, тупо жасай алмайды енді анау маған. Выживание қылып берейік. По умолчанию выживание қылып қояйық, достар. Енді ананы патша қоюға болады, достар. Патша болды, и маған тупо жасасын, достар. Просто ана соткасынан қарасам, ол жоғалып кетіпті. Қашан келеді екен? Кеше тупо жасашы дейсіз. Оу, тупо жасашы. Ю, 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 ю. Келді ғой міне. Кеттік, левел бірінші өтеміз, а? Кеттік. 1, 2, 3, бастым. Мен де бастым. Келдік ал, левел 1. Выживание? Че, мынау выживание ма? Соны ағаштан үстін секіріп өту керек па? Білмеймін, выживание сияқты ғой. Ей, Ей, че за мынау не? А, сен ба анау? Өліп қала бер. Ей, ұра бермеші болды. Выживание ма сендерде? Жынды екенсің ғой, не ұрып өлтіріп тастай бересің. Че за ай? Артышы, аяқ киіммен жүргізің ба? Дым көрінбей. Бұда түсінбеймін мен, достар, дым түсінген жоқпын. Мен түсіндім. Не істейміз? Жанай, ош, түсіп кеттім. А, талдардың үстімен ба? Бағанадан бері қақсап жатқан жоқпын ба? Опа, мінттім. Достар. Опа, Ана үстіне міну керек па сонда? Ана талдың ба? Соның үстінде ау деймін чекпоинт, иә? Оп, секірдім. Паркет. Аяқ киім. Сен етіксің. Оп. Ой, ой, Жетіп үлгерген жоқпын. Ой, түсіп кеттім. Сөзіне көптің жиі алданып, әйтеуір жүрген мен. Е, қойшы, Жетелмесе? сен көрінбесең, адам жаман екенсің адамға. Сындыру керек па, достар? Бір нәрсе қылады мынада ше. Бірге барасың. Бірге. Я бұның үстінде не істеймін şimdi? Е, ананың төбесінде чекпоинт бар ма, көрсей сен. Міндім, әлі көре алмадым сол. Мініп жатсың ба? Да. Ей, сындырмай мінсейші. Алдыңда не бар екенін білесің ба сен? Не? Айналып бару керексің ғой әлі ағашты. Заттар керек екен саған. Блоктар беріпті ғой айтпақшы, солар блоктарды қолдансай. Менде жоқ блок. Менде бар. Бермейсің ба? Фамилиям бер. Йо. Беркешке берейін. Түсіп қайтып мінемін паркурға. Йо. Келе, мынақтамын, төмендемін. Әкел. Ой, астындамын. Кетші, по-любому сен міне алмайсың, өзім мінейінші мен. Мә, Өзім блоктарым ғой. мә, сөйттің ба не? Сөйттім ай. Достар, мына қызғаншақ. Аузың жапшы, е. Ырбыңдай берме. Малсың ба? Достар, мына блокты Оп-оңай. Қолдану үшін берген ғой бізге. Сол үшін ғой, достар, біздің қолданып жатқанымыз. Ренжімеңіздер. Әлі өте алмаймыз. Если чё. Ох, өзім. Ренжімеңіздер, если чё. Ой, тағы. Ой, Емді. достар, мына жерге мына мына қоя аламыз осылай. Болды. Бұл блоктар, достар, бізге қолдану үшін берген, я осы паркурды шығарған адам. Не, міне алмай отырмын, бағана да әдемі мінген едім. Так, мына жақтан қолдана алмаймыз. Ә? Мыналарды сындыру керек, иә, достар, бізге. Мынаны осылай қоямыз. Осылай мініп кетеміз. Айттым ғой, достар, осының төбесінде бір нәрсе бар. Екінші жолға өтетін. О, біріншісін өттің деп тұр маған. Енді мен, ош, мына жақтан пайда болдым өзім емес. Еманы. Мына жақтан пайда болғанмын өзім Мен емес шыға өзім алмай қайттан. отырмын әлі. Анау әлі жүр ма? Тез болшы, мен екінші левелді өтейін деп отырмын. Екінші левелге кіре берейін мен, достар. Мен де кірдім. Екінші левелге ма? Иә. Қумаш, қалай? Білмеймін, өзімен өзім кірдім, міне. Өзімен. Ой, саған. Ё-моё. Ой, өліп қалдым. Ой, ой, ой. Сен мен сияқты ойнай алмайсың ғой. Теуір жүрген менде бір ғарып, ғарып, иә, қиялдаймын, не бір нәрсені армандаймын, бірақ әрекет қылмай. Итерме, итерме, итерме lan. Уә. Ананың төбесіне бару керек екен ғой бізге. Емай, е? Точно соңы қай жағынан бітеді? А, Төменгі жағынан. Көріп тұрмын, көріп тұрмын, көріп тұрмын. Е, бұл паркур ұзақ болады екен, е. Қиын болады. Қиын. Екінші бөлімде бітіретінбіз ау деймін бұл паркурды. Екінші бөлім емес даже. 800 паркур деген сияқты ғой, иә. Мм. Ай, түсіп кеттім тағы. Міне, қаманы үлгердім. Опа, мына жерде басып Еба, төбеге міне. А! Құлап кет. Қалай мініп кеттің? Е, сен ана жерде жүрсің ба? Өй, оған мен мініп қойғам. Қойшы, Иә, қой. иә. Еба. А, жоқ, анаға мінейін деп жатқанда жаңа мен мініп тұр едім. Сосын үшіншісіне міне алмай қалдым. А, уа, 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 уа. Өй, мынаны қоя саламын мен, маған бәрібір. Мынаны қоя саламын. Ей. Артында біреу келе жатыр деп ойламайсың ба? Ош. Міндің ба? Иә, мініп келе жатырмын. Бізге қолдансын деп берген блоктарды қолданып келе жатырмын бірашке. Теуір жүрген менде бір ғарып, ғарып, иә, қиялда. Ой, ой, Мал. Ұрып кетті ғой. Е, мынау биікке кетіп бара жатыр ғой, шли, иә. Сонымен көтеріліп кетейікші. Мә, істеді ғой. Сосын Бір ұрса достар, ше, өйстіп бір сол- ұра береді, достар, бұл тупой. Е, мен байқаған жоқпын сен вообще келе жатқаныңды. Мә, мына жақтан мынамай келе жатыр ғой. Ей, топассың ба? Не қылды? Мініп келе жатыр ғой адам құсап. Қойшы. Ой, Өтірік. Білеміз емес. Түсіп кетіп жатыр ғой, артында мың мың келе жатыр. Шымкенттің сөзінше сөйлесең, иә. Уә. Шардаранбас. Ой, ой, ой! Әдейі ұрасың ба? Қойсайшы, Тоншы. Сен де ұрып жатсың ғой мына. Мен сені әдейі ұрған жоқпын. Ой, осы жерден түсіп кете беремін ше, достар. Өтірік мүләйім емес. Мүләйім сима, что там? Мүләйім. Кіші адам мынадай болып шығармай. Вот менің енді ашуыма тиді. Кетіп қалғанмын мен. Кете бер, мен саған кетіп бара жатырмын. Ой, Иә, кетпе деп жатыр. Кім айтып жатыр? Білмеймін. Жағын сындырайын. Білмеймін, бір теке айтып жатыр. Блоктар керек жерге қолдану керек сияқты. Өйткені біз мыналарға бос Сенде қаламыз. блок бар ма, не? Жоқ. Бірақ әрекет қылмаймын. Не қылған бір сормаңдаймын. Иә. Кейде бір бәле де бір бәле, в общем. Бір бәле, бір бәле. Достар, мен жақта өте алмай. Мен деген кетіп қалғам талай жаққа. Қолдан деп берген блоктармен бірге. Сен арамсың ғой, өйткені арам. Блоктармен кетіп жатсың. Арамдылыққа жатпайды. Маған бермейсің, өзің досыңа. Ол арамдылыққа жатпайды. Зато мен саған артыма қалдырып баратырмын ғой, жүрсін деп. Жүрсін деп Не қалдырып кеткенде маған бересің. Не, сол жерге келгенде сен құлақ қала бересің. Паркурдың бытышын шығардық қой біз. Блок қойып қойып. Паркурымыз сарсыр болды. Сарылсу. Не? Сарсыл? Салсыл. Мен болдым. Жеті-ақ блок қалды. О, үшіншісіне кеттім. Әлі емес сен, бірақ келгенше күтемін мен. Баса бер, бәрібір сенің қасына шығамын мен. Үшіншісіне бармай, сол күтемін сені. Креатор сосын немене? Блок. Бастың, ә? Жерден шықты ғой, бір бөле, бір бөлеңе, бір бөлесі, бір бөлеңе, бір бөлесі деп. Осыны бассаң, саған блок береді. Мен осыны бастым ғой, сосын берді маған блокты. Теуір жүрген менде бір ғарып, ғарып. Я қиялдаймын, не бір нәрсені армандаймын. Бірақ Шы. әрекет қылмаймын. А, секірейін деп жатырмын міне. Ой, үшке басып. Қаяқтасың сен? А? Мына жақта не істейді? Не қылдың, е? Ой, Ё-моё! Маған бізге енді хан кеттік. Секрет паркур. Шыға алмаймыз мына жерден. Ей, блок қойма. Қойма. Мынау не мынау? А, о, өйстіп жүргенде өйстіп жүріп үлгеру керек. Ойбай. Секіреміз. Ой, түсіп кеттім. Давай. Ема, ана алтынға секіру керек. Анаған қайттан өту керек бізге. Қайсы? Ема, анау лазер кетіп қалды ғой төбеге. Рог-розы. Бәрі жауып тастады. Е, сындырмасайшы, өзі түседі ғой ол. Қойшы. Еді. А, жоқ, Жете мынаған жете алмай қалдым, мынаған, ема. Міне алмай қалдым. Не деген бас істемейтін топастар, а? Өзіңді басың істемейтін сияқты. Логикаң жоқ. А, иә, мен логикам жоқ екен. Не деген сырмандаймын. Ой, ой, ой. Әдейі істеп жатырмын ба, достар? Ай, жоқ, қоймашы. Капец, крутой. Пасхалку нашел, короче. Нубики крутые. Не айтып кеттің? Нубики крутые, дейма. Жете алмай жатырмын мынаған. Былайға жетсе болады екен ғой. Уи, мен қазір секіріп жүрмесе болды мынау. Ой, мына жерден мынаған дегенсің. Уи, уи. Разгонмен жете алмай қалғансың ғой мынаған. Ё-моё, не болып кетті? Өмір не болып кетті, өмір? Өмір, өмір, сен өтін өмір, бірге баратын өмір десең. Уй, мен осының үстінде жүремін. Қарай, мен не істейтінімді. Қақтасын. Маған қара. Қара, мынау мені көтеріп жібереді. Көріп тұрсың ба? Қара, көтереді. Неғып көтермей жатыр, е? Үстіңе қойды. Е, қойшы, жүре берейінші. Ұрма, еу. Өтіңді аяғым ұрсаң. Жема, ана жетті, құлап кеттім. Өзің ғой секіріп кеткен. Блок қойма, қазір алдымызда бұдан да қиындары шығады. Ема, анаған қалай барамыз? Ең ұзаққа қалай жетеді деп ойлады біз. Болады, иә? Қумайды екен. Біз қуады екенбіз. Біз қуады екенбіз. Оп. Біз қуады екенбіз ғой. Осылай өте салуға болады екен ғой. Достар, мынау қиындау болып жатыр бізге. Анаған бар, анада блок бар. Е? Не? Не мынау? Мынау өтірік. Өтірігіңе түкіріп болма. Түкірік жоқ. Үстіңе түкіріп бірін көз. Менде бір ғарып, ғарып, я қиялдаймын. Не бір нәрсені армандаймын. Ема, мен түскен жоқ. Бірақ әрекет қылмаймын. Не қылған бір сормаңдаймын. Иә. Кейде бір бәле де бір бәле, в общем, бір бәле. Бір бәленің бір бәлесін, бір бәлесін болып тұр ғой достар. Білмеймін, короче. Ары қарай қандай екен. Кейде мен көргенде жын ұрады деме. Жоқ. Бәрін сөйле. О, жеттім мен. Ұттым паркурды. Сүй, паркурды ұтқансың ғой. Сүй. Бәрін ба? Иә. Бәрін ұттым, иә. Тьфу, мә, бәрін ұттым. Өтірік, өтірік блоктармен өтіп кеттім. Еще ана үшті Ана өт, бермейді ана, достар. бір мен екіні, сосын үшті өтейін деп тұрдым да, ары қарай немен кетіп қалдым ғой. Үш пен төрт, бес. Үш левелді аттап кеттім, короче. Секрет левелді өттім де, потом кеттім, достар. Бұл деген әділетсіз ойын. Видеоның Не атынан бағана байқап ұнамай тұрған қойды. шығарсыздар. Әділетсіз ойын. Сау болыңыздар.